Бадыр Сұлтанын құрман YouTube каналы. Біз Ақтаудамыз дәл қазір тамаша супермайш орнайын деп отыр. Каспи мен Қайрат Құсан құрттар ойнайды. Біз жанкүйерлер арасындамыз. Сәлден кейін халық аренаның ішіне кіретін боламыз. Және міндетті супермайшпен куәгер болатын боламыз. Каналға жазылыңыздар, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Желбіреп көк туды бойызыңды хүт. Кім қандай жүз, кімде қандай ру. Бұл біздің менталитет қой. Бұл қу қусаң интеллигент на қу. Тру бол тру сөйлі тру тру тру. Желбіреп көк туды бойызыңды хүт. Кім қандай жүз, кімде қандай ру. Клубтың директоры. Уалейкум ассалам. Енді өткен жолы подкасттан кейін біраз қазір бақылап отыр. Бүгін ерекең не сыйлайды екен? Жанкүйерлер аса күтуде. Билет сатылып кеткен. Билет жоқ, ажиотаж. Билет 5 сағатта сатылды. 5 сағатта сатылды. Бүгінгі ойынға настрой қалай? Дайындық қалай? Настройды айтпасам да болады. Барлығы түсінеді, барлығы біледі. Мереке. Ойын көрсетеді енді. Сәттілік. Енді бүгін өте стильнісі, сондықтан осы костюм шалбармен үйге қуанып қайтасыз деген ойдамын. Рахмет. Димекеңмен бас бапкер және біздің ағамыз дәл осы Каспиді қолдап жүрген, өткен жолы подкастта да шыққан. Қош келдіңіздер. Бүгін ойыннан не күтесіз? Жеңіс. Димеке, өзіңіздің клубыңызға қарсы ойнау, жалпы туған жерде қалай болайын деп жатыр едің? Нормально, уже үйрендік қой. Жалпы Қайрат команда мықты ғой, білеміз ғой. Алла қаласа бәрін саламыз бүгінгі ойынға. Жақсы. Мұрат аға, енді бүгінгі ойыннан жалпы қалай ойлайсыз? Ерте келіп алыпсыз, қолдау күтесіз. Қандай мотивация бердіңіз ойыншыларға? Не айтасыз? Енді бізде постоянный мотивация ғой, енді шын айтқанда. Димаш айтып отыр ғой, Қайрат деп. Иә. Қайрат оның история болған. Иә. Тарих болып қалған. Енді Каспий шығу керек. Каспийдің атын шығару керек. Бапкерлер шаршамасын, клубты қолдайтын ағалар шаршамасын дейміз. Удачи в сегодняшней игре. Тот раз был счет не по игре, сегодня давай. Сегодня по игре будет. Каспий футзал клубының фан-шобы. Нешеден тұрват футболкалар? Алты мың. Алты мыңнан ба біреуі? Арнай ультрас Каспийдің фан-клубы ойынға кіруге дайын тұр. Мінекей халық аренаға қазір кіреді. Ойынға бір жарты сағат бар. Бірте-бірте артынан ілесіп жиналып жатыр жанкүйерлер. Ерлан, бүгін негізгі құрамда жоқсың, ойын сап. Ертең қосыласың ғой? Алла қаласа. Біздің естуімізше мынадай инсайт бар да, бүгін футзал федерациясы департаментінің басшысы келген Асқар Әбілдаев. Біз оны сұрап жатырмыз. Мақсатыңыз не келе? Екі ойыншыны ұлттық құрамаға қарау үшін келдік деді. Соның бірі сен екенсің. Естідің бе осындай ақпаратты? Сол сондай айтып жатты. Бірі қақпашы, екіншісі өзіңді айтып жатты. Сондықтан ертең барынша дәлелдеп поляға шығып гол соғуыңа тілектесің. Қалай қабылдайсың бұл эмоцияны, бұл жаңалықты? Қалай қабылдайсың? Өз горында болдым. Иә. Маған үйреншік. Жақшаны қабылдаймын. Мереке болады мінекей. Қараңыздар жанкүйерлер түсе. Трон кетті, трон! Никита, Альберт, Эдсон, Шыңғыс, Кравский, Оразов, Нарум. Каспий!
Динамикаға толы бір тыным жоқ жанкүйерлерде командаларды қараңыздар бүгілді стадион есеп 0-0 әзірге Атмосфера 5, 5 на атмосфера хорошо. Гаврия Тусаул через себя салда. Да, опасно, опасно, опасно. Что-то Ораза выпадает. Травма, ма, не волда, воина чурьметр, ворас, побежал, рейнджватер, така. Бана, как Анджан датыр, мы? Ворас, попробуй, полмай жатам. Какой скоростью он возвращается, дитя. Орасты бәлкім шаршады немесе жарақат бар онда түсіппен қараған дұрыс. Бірінші таймның соңғы шабуылдардың бірі. Ой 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 ой. Екінші тайм басталды. Есеп әзірге 1-0. Каспиге есеп тегесті көріп, Қайратқа есеп айту керек. Thank you.
Менен есеп 4-1. Бұлармыз аяқталды. Алғаш күн Каспи жеңіске жетті. Есеп 4-1. Тамаша атмосфера сіздерге жеткізіп деп ойлаймыз. Каналға жазылыңыздар, пікір қалдырыңыздар, лайк басыңыздар.